Ауру Астан осы жылдың 4 айында республика бойынша тамақтан уланудың 10 шақты оқиғасы тіркелді. 170-ден астам адам зардап шекті. Оның 74-і балалар. Қостанайдың санитарлық дәрігерлері осыған байланысты жазғы сауықтыру лагерьлерін тексеріп жатыр. Және тұрғындарға бірқатар кеңесті қаперде ұстауды ескертеді. Жыл сайын әлемдегі әрбір 10-ші адам қауіпті тағамдарды жеу салдарынан ауырады. Ең алдымен халықтың осал топтарына тамақтан болатын аурулар үлкен қауіп төндіреді. Олар егде жастағы адамдар, 5 жасқа дейінгі балалар, жүкті әйелдер, иммундық жүйесі әлсіреген адамдар. Санитарлық дәрігерлер алдымен балалар демалатын жазғы сауықтыру лагерьлерін тексеруді бастады. Особое значение имеет летний период санитарное состояние производственных помещений пищеблока. Балалар тамақтанатын жердің санитарлық жай-күйі, тоңазытқыш жабдығының жұмысы, тамақ дайындаудың технологиялық процесін сақтау ерекше маңызға ие. Балалардың тамақтануы 5 реттен кем болмауы тиіс, сондықтан ата-аналарға алаңдаудың азық-түлікті лагерге әкелудің қажеті жоқ. 2022 жылы республика аумағында 712 адам тамақтан уланған, оның 206-сы 14 жасқа дейінгі балалар. Білім беру нысандарында 6 оқиға тіркелді. Одан 44 адам зардап шекті. 41-і бала. Көп жағдайда дизентерия, сальмонеллез, эшерихиоз секілді ішек инфекцияларымен ауырады. Мұның белгілері ретінде дене температурасының көтерілуін, бас ауруын, әлсіздікті атауға болады. Уланудың алғашқы белгілері инфекция ішке кіргеннен кейін шамамен бірнеше сағаттан кейін көрініс береді. Тамақтан уланудың алдын алу үшін тамақ дайындау кезінде гигиена ережелерін және азық-түлікті дұрыс сақтау әдісін білу қажет. Қостанай облысының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарына да мұқият қарау қажет екенін еске салады. Егер улану белгілері болған жағдайда өз бетіңізбен ем қабылдамаңыз, бірден мамандандырылған медициналық ұйымға медициналық көмекке жүгініңіз. Тамақ өнімдерін таңдау және сатып алу кезінде мұқият болуды. Оларды тек белгіленген сауда орындарынан сатып алуды. Өнімнің таңбалануына, жарамдылық мерзіміне, сақтау шарттарына назар аударуға кеңес береміз. Қазіргі уақытта өңірде жағдай тұрақты. Уланудың бірде-бір жағдайы тіркелген жоқ. Рахат Сейтхан, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.